Су деген өмір көзі, тіршіліктің нәрі бұл, су болмаса оянбайды табиғаттың барлығы. Су өмірдің бұлағы, татып толған, тіршіліктің нәрі бұл, еріп тоңған. Су болмаса болмайды табиғатта, ол әр заттың қуаты болып қалыптасқан. Суды ішсең мақтап іш, тау бойына ем берер. Суды әрдайым сақтап іш, төрт күлдіңнен тең болар. Су патшасы Сүлеймен, су қасиетін кім білген? Су өмірдің тірегі, ой қабілеті кең екен. Жеті емес жеті шығар су дегенін. Естимін күні түні гүлегенін. Бұл таулар осыншама селдетпесе, білмедім дала қайтып күн көрерін. Деген өмір көзі, тіршіліктің нәрі бұл, су болмаса оянбайды табиғаттың барлығы. Болмас еді шөп-шалам, болмас еді тірі жан. Сол себепті балалар ысырап қылмайық суды. Су тіршілік нәрі, су жүргізер тіршіліктің тамырын, су жоқ болса тіршілік тамам бауырым. Судың біз біле тұра маңызын, көп болған соң ұмытамыз қадірін. Енді су туралы мақал-мәтел айтып өтейін. Сөз сағасы құлақ, су сағасы бұлақ. Су ырыстың көзі, еңбек кірістің көзі. Су байлық 6 айлық, қар байлық 3 айлық. Су бергеннің сауабы бар, су төккеннің жауабы бар. От орнында күл қалады, су орнында гүл қалады. Су арнасын табады, ағын су жолын табады, ақ адам оғын табады. Шомылуға арналмаған жерлерде суға түсуге болмайды. Тамақ ішкеннен кейін жүзуге болмайды. Белгі қойылған жерлерде асып жүзуге болмайды. Ыстық күні суға түсуге болмайды. Дауыл немесе толқын болған жағдайда шомылуға болмайды. Бұл қауіпсіз су тақырыбындағы сурет көрмесі. Бұл біздің мектеп оқушылары салған судағы қауіпсіздік туралы және судағы жүзу ережелері туралы суреті.